Сәлеметсіздерме, менің есімім Кенесбек Ұлпан. Мен Семей қаласындағы нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін мектеп кешенінің 10-ші А сынып оқушысымын. Және елбасы медаль жобасының күміс үміткерімін. Осы елбасы медаль жобасына қатысуға ең алғаш маған ұсыныс білдірген менің география пән мұғалімім Арай Тұрдыбековна. Жалпы осы елбасы медаль жобасына қатысу арқылы мен өзімнің бойымдағы жаңа қасиеттер мен қызығушылықтарымды оята бастадым деп айта аламын. Себебі мен қазір өзімнің бос уақытымды телефон алдында немесе теледидар алдында емес, өзіме ұнайтын іспен шұғылдану арқылы өткізетін болдым. Жалпы осы елбасы медаль жобасы көмегімен көптеген жандар өздері ұнайтын іспен айналысып, өздерін тауып жатыр деп айта аламын. Жалпы осы елбасы медаль жобасы көптеген бағыттарға бөлінеді. Әр адам өзіне ұнайтын бағытты таңдап, сол бағыт бойынша жұмыс жасауға үлкен мүмкіндік бар. Жалпы осы елбасы медаль жобасы қазіргі таңда көп адамдарға көмектесіп, көп адамдар үшін өзінің хоббиін табуға көмектесуде. Жалпы мен өзімді айта өтем, маған осы елбасы медаль жобасында волонтерлік бағыт ұнайды, және де өзім айналама көмектескенді ұнатамын. Мен тек қана өзімнің жақындарыма ғана емес, тіпті танымайтын жандарға да көмек қолымды соза алатынымды түсіндім. Және де осы елбасы жобасы мен секілді жоғары мектеп оқушыларына үлкен көмегін тигізеді. Себебі осы елбасы медаль жобасына қатысу арқылы біз келешекте жоғары оқу орнына түсіп, грантқа түсуге және де шетелге түсуге өз ықпалын тигізеді. Сондықтан да барлық жандарға берер кеңесім, өздеріңіздің бақтарыңызды сынап, осы елбасы медаль жобасына қатысыңыздар, және де өздеріңіздің алдарыңызға қойған мақсаттарыңызды бұл жоба орындауға таптырмас құрал болып табылады.